Шымкентте оңтүстік туристік ақпараттық орталық ашылды. Саяхатшылар өздерін қызықтырған тарихи орындар мен табиғат әсем жерлер жайлы мәліметті осы жерден табады. Орталық тәулік бойы жұмыс істейді. Барлық ақпаратты тегін алуға болады. Онда туроператорлардан бастап, аудармашылар мен тасымалдаушы мекемелерге дейін шоғырландырылған. Бұл өз кезегінде қала тұрғындары мен шеттен саяхаттап келушілерге кешенді қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Орталықта облыстағы туристік ұйымдар мен ұлттық парктер жайлы барлық мағлұмат жинақталған. Төрт бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Ол тарихи орындарды аралау, емдік қасиеті бар сауықтыру кешендері мен экотуризм және экстремалды спорт түрі, яғни тау шатқалдарына шығу. Қазірдің өзінде орталық Польшадан келген алғашқы саяхатшыларды табиғаты әсем тау бөктеріне шығарып салған. Жалпы келушілерге өзен көлдерге шомылып, тарихи орындарды аралап демалып қайтуларына барлық жағдай жасалған. Орталықтың әсіресе экспо көрмесі мен универсиаданы тамашалап келушілердің өңірдегі табиғаты әсем жерлер мен тарихи орындарды аралап шығуына көп ықпалы болмақ. Бұл жердің ең артықшылығы, турист келген кезде бір жерден бір терезе қағидатын мақсатында осы жерден миграциялық тіркеуден алып, туристік соқпақтар, көлік транспортная логистика барлық услугам бір жерден алады.